Азаттықтың ақ таңы атқан күннен бастап еліміздің еңсе тіктеп тәуелсіздігіміздің тұғырлы болуына әркім қолдан келген үлесін қосып келеді. Сондай жандардың бірі Жамбыл облысындағы Жаңатас қаласында тұрады. Қожамұрат Бірәлиев мемлекет меншігіндегі тұтастай бір оқу орнын тоқырау жылдары талан таражыға түсіп талқандалып кетуден аман алып қалған. Бір мезетте 600-дей бала білім алатын кәсіптік мектеп атпал азаматтың табандылығының арқасында бүгінде қызметін жалғастырып келеді. Бір кездері өндірісті шақар атанған Жаңатас қаласыда 90-шы жылдары тірлігі шатқаяқтап, тұралап қалған еді. Елді жаппай жұмыссыздық жайлап, қолда бар дүние қирай бастады. Дәл осы тұста бірнеше көпқабатты ғимараты бар колледждің іргесін сөккісі келгендер де табылды. Бірақ Қожамұрат Бірәлиев кері әрекетке қарсы табандап тұрып алды. Түнде ғимарат ішінде жатып күзетті. Әйтеуір өз меншігі болмаса да, оқу ордасының шаңырағын шайқалтпай сақтап қалды. Жұмысшылар ертелі кеш керек болады. Сол Қазақстанның болашағына қосқаным деп, мен осыны 5 жыл бойы қарауылдап, бір тал шыбығын сындырмай, қайтадан өкіметке ашылған жылы қайтадан апарып өткіздім. Тамырына қайта қан жүгірген колледжде бүгінде 200 бала білім алуда. Шәкірттер 7 түрлі кәсіптің қыр-сырын меңгеріп жатыр. Оларға өндірісте талай жылдар еңбек еткен тәжірибелі мамандар дәріс береді. Сварщик всегда востребованная специальность. Дәнекерлеуші мамандығына деген сұраныс әрқашан жоғары. Сондықтан да осы саланы таңдап жатқан жастар көп. Оның үстіне қазір барлық өндіріске дәнекерлеуші қажет. Дегенмен балалар бұрыннан қалған ескі жабдықтармен оқып үйренуде. Заман талабына сай нанотехнология болса, жақсы болар еді. Қай кезде де ұрпағы оқу білімге жетік ел озады. Тігіншілік және сән үлгілер мамандығын тәмамдағалы отырған Сағыныш болашақта ұлттық өнерді өркендетсем дейді. Биылғы жылда осы кәсіптік оқу өндіріске көп көңіл бөлініп, кәсіптік мамандықтарды дамытуға өте көп көңіл бөлініп отыр. Қазіргі таңда заманауи нақыштар жасап, осы өзіміздің цехымызға қойып, ұлттық өнерді өзімізше дәріптеп жүрміз. Колледж кәсіпорындарға қажетті деген мамандар даярлайды. Екі жақты келісімнің арқасында шәкірттер ірі өндіріс орындарында тәжірибеден өтеді. Жыл өткен сайын мемлекеттен кәсіптік білім беруге бөлінетін қаржы көлемі де артып келеді. Бізге бөлініп отқан ақша ол болашаққа бөлініп салынып отқан ақша. Біздің балалар өскеннен осыны бітіргеннен кейін, өскеннен кейін, өнгеннен кейін олар біздің Қазақстанда алға апаратын балалар ғой, жұмысшылар. Ол біздің болашақ. Жаңатастың шағын қалалар дамыту бағдарламасына енгелі екінші тынысы ашылғандай болды. Қала орталығы абаттандырылып, өндіріс ошағы көбейді. Болашаққа нық сеніммен қарайтын жандардың арқасында қазақ елі өркендеп келеді. Қанат Жүнісбеков, Рауан Байкенже, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысынан.